Сапар аға, қалай үйленсе болады осы? Қалай үйленсе деген не сөз? Ел қалай үйленіп отыр, солай үйленесің де. Қызық емес, қалай үйленсе болады. Енді үйленіп отқандарды көреміз. Көпсі ажырасып кетіп жатады. Мен де сол ыңғайын таппай қалам ба деп қорқам. Ей, сен елден үлгі алма. Енді әркімнің ниетіне байланысты. Көп ажырасып кетіп жатса, олар үйленбек түгіл үй болуға ниеттері болмаған. Өсін мен үлгі алсайшы, қарашы. Қандай? Әйел бар, отбасы бар, балашаға бар. Міне, маған қарады, қызық. Үйлен, үлгі ал. Мейлі, сізден үлгі алдық делік. Сосын істеймін мен ары қарай. Ең рахат ары қарай. Отбасылы, балалы, шағалы боласын. Тату тәтті өмір сүресін. Жақсы емес пе сол? Жоқ, түсіндім ғой. Үй ала алмай қалып, бала жағын асырай алмай қалсам ше. Одан қорықпа. Бұл Құдайдың өзі құдіреті шексіз ғой. Бір қозы артық туса, бір жусап артық шығады дейді. Сен уайымдама, аңқиған аузыңды Құдай аш қалдырмайды сені. Үйлене берсейші, болды ғой. Оның үстіне несін уайымдайсың? Қазір мемлекетіміз жас отбасыларға үймен қамтамасыз етіп отыр. Мұнда үй аласың. Әңгіме бірінші үйде емес, үйдің ішіндегі берекеде. Түсінесің бе сен? Береке болу керек. Квартирада тұрсаң да береке болу керек, айналу керек. О, үш этаж үй барлар бар, үйінде береке жоқ. Онда әжем айтушы еді, үйленгің келсе, үйленудің қамын жаса деп. Мен үйленудің қамын жасайын. Әй, бәрекелді. Сөйтсейші, қамдансайшы. Қамданайын. Қайда? Қайда кеттім бе? Енді үйленуге қамданмайын ба? Қамдан, қамдан. Ай, бәрекелді. Қамдан, қамдан. Бірақ бұл қамыңды қалдыңыз қабыл ала ма екен, а? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Аға, мені алып кетесіз ба? Қайда? Билетің бар ма? Бәрі атаның қайда? Аға, мені алып кетесіз алыңызшы өтініш. Ойпырмай, а? Көп кішкентай болып қарашы. Қайда кетемін мен сен? Немен алып кетесіз аға, бұл атар бар ма? Сен алып кете алмай, біріншіден билетің болу керек. Екіншіден атаның қасында болу керек. Кішкентайсың ғой. Қалай алып кетемін мен сен? Алып кете салыңызшы, неңіз кетті? Сіздің де мен сияқты балаңыз бар шығар. Ойпырмай, а? Қорашы, ну кішкентай болып не айтып тұр мұны? Балаңыз, балам бар, Құдайға шүкір. Бірақ ол сен сияқты қаңғырып жүрген жоқ. Әркімге жалдым мен алып кетші деп. Бұл сабағын оқып үйде отыр. Кетсе рұқсатпен кетеді, жүрсе әке шешесімен жүреді. Сен сияқты жалғыз жүрмейді. Не сөз мұны? А? Атаның қайда? Ой, тұрып бара берем, не болды сонша, алып кетіңізші. Ой, сен тұрып бара беретін. Айналайын, ауада қалқып тұрсаң да орын жоқ бұл жерде. Қызық па дейін? Бар, алмай мен сені. Мен алып кетпейсіз бе? Алып кетпеймін мен сені. Ой, адам емес екенсіз. Күйегі айым мынау. Бәрі, беркеле. Ой, қайта деді ақ кішкентай болып а? Адам емес деген не сен мынаның? Мен ата-анасы қайда мынаның? А? Я бір қадағалап қойса қайда деді ата-ана деген бала шағасына? Қарашы ана кішкентай бала. Қайтеді? Болды, жылама. Жылама, таяқ жейсің қазір. Ой, балаға не болды? Ой, жігіт деген жылай ма? Ой, палуан. Билетім қай жерде қалып кеттік? Жылама. Сен қандай адамсың? Әке, мен жібемеш, мен бармаймын. Мен ата жеме барам. Саған ақыл кірді ма десем, тым болмаса баланы ойламайсың ба? Ал сен ақылдысың ба? Баланы ойлағыш болсаң, аямайсың ба? Оның болашағы сонау түпкірдегі жаман ауылда ма? Саған дауа жоқ екен. Әзірге отырған менің әке шешемнің көз жасынан қорықпайсың ба? Мен де балам үшін жүрмін. Балаң үшін жүрсің, бір жылдан бері қаяқта жүрсің? Кетем дедің, жібердім. Енді бала керек болып қалды ма? Бұл менің де балам, бер. Сенің балаң болса мен не қылайын енді? Енді бала керек болып қалды ғой. Бала шешесімен қалу керек. Қалмайды. Бала өзі шешеді. Көрмесең сотқа берем. Кетем деді ма, кетіп бара жатып болды. Анасымен қалу керек бала деген. Қалмайды. Жүр. Сіздер баланың көзінен не істеп жатқандарын сілесіздер ма? Кеттік. Кіре беріңізші, жарайды. Баланың көзінше үйді ұрсуға болмайды негізінде. Баланың психологиясын бұзып жатырсыздар сіздер. Сапар аға. Сапар аға. Менің үйленгім келмей қалды. Ха? Мына отбасын көріп қорқып қалдым мен үйленуге.
жақсыдан үлгі алу керек. Жақсыдан үлгі алу керек. Ал жаманнан сабақ алу керек. Көрдің бе? Сабақ ал бұндайлардан. Құдай бұндай күнге жеткізбесін сендерді. Сонда ана бала әкесімен кетті ме? Әкесімен кетті. Енді байқұс балаға қай жер жайлы сол жерге барады ғой. Айтпесе бала деген шешесін жеп көре ме? Сәлеметсіз бе? Амансың ба? Аға, мына телефонды зарядкаға қойып алу керек еді. Бір сәт телефонсыз отыра алмайтын болып қалдық, қазір. Жоға, атамның телефоны ғой. Қайсы анау? Алдыншы купедегі ақсақалдың телефоны ма? Иә. Оған телефон не керек болып қалды? Ойын ойнай ма? Жоқ. Енеммен жиі сөйлеседі. Сол үшін ғой. Жарайды. Толғаннан кейін апарып беремін. Иә, аға, рахмет. Сапар аға, Сапар аға, мен ресторан жаққа барып келейін. Ана не? Мен ресторанға дейін вагон-вагонға сатайын дедім ғой, айым тор әпкем ұқсақ. Не мынау? Жоқ. Балаға? Балама деген ғой. Кім баласына? Кімнің баласы сіз? Өзімнің балама? Ыңғайы кеп тұр екен, сатып алдым. Сенің есің дұрыс па? Қандай бала? Баланы қой бір. Ей, әйел түгілі емеуірін танытып отқан қыз жоқ қой саған айналайын ау. Кімге бересің бұны? Кімге бергеніз? Қалды қызға беремін. Мына не бетіңмен бермекшісің қалды қызға? Немене? Қалды қызға осына барып беріп, тізерлеп отырып маған күйеуге шықшы деп айтайын деп отырған жоқсың ба? А? Сол ақымақ еркектер көбейіп кетті ғой қыздың алдында тізерлеп отыратын. Жоқ. Дегенмен мен барып келуім керек. Сол қызды бар ғой, не алмадың, не қоймадың сенше. Аузыңнан қиып, үйту керек еді, сүйту керек еді, бүйту керек еді деп жүргенде біреу алып кетіп жүрмесін, абайла. Бар ба? Жарайды. Жоқ, алып кетті бірақ. Иә, иә, иә. Қызық. Мынаны апарып беремін дейді. Әй, шалабай, шалабай. Сәлем қалды қыз, сені көруге келдім. Маған бір қарап қойсаңшы. Мына жігіт неменеге тесіліп қарап отыр? Жай ма мынанікі? Сені жақсы көремін. Ыңғайы келсе саған үйленгім келеді. Ой, мынау тіпті көз алмайды ғой. Есі дұрыс па өзі? Үйленген соң ыңғайын тауып үй аламын. Ойбай, мынау түріне қарамай маған қырындап отыр ма? Бала шағамыз болады. Бесеу. Екеуі ұл, үшеуі қыз. Ой, бір аузың аңқимай шайыңды ішші. Мен жұмыстан келгенде сен тамақ істеп, шай қойып мені күтіп отырасың. Осы түрімен бар ғой, ертең бұл бір сұлу қызды алып алады. Бұндайлардың бағы мықты ғой. Екеуміз отырып, ыстық-ыстық шай ішеміз. Сенің шайың суып қалса, мен өзімше ұрсатын боламын. Сен бірақ оған түк ренжімейсің. Үйткені сен ақылдысың. Әй, қатын! Мына шайың суып қалған ғой? Не дедіңіз? Қатын шайың суып қалған дедім. Ой, ренжімеңіз, қатеке. Не дедіңіз? Ой, қалдығыз, қалдығыз деп айтайын дегенмін ғой. Барыңыз, шығыңыз.
ыңғайсыз болды. Оңбаған. Қатын дейді ғой. Бағасы тілін алмас біреулердің салатын оны жөнге пәрмәні жоқ. Кемпір дейді. Ассаламу алейкум. Оо, алейкум ассалам. Қалайсыз, жақсысыз ба? Құдайға шүкір. Жайлы келе жатсыз ба? Шүкір, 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 Аллаға шүкір. Мынау сіздің телефоны деймін. Бір ұзбандағандай болды жаңа. Кемпірім ғой. Одан басқа бізді кім іздейді дейсің айтайын ғой. Жақсы ғой көке. Іздеп тұратын кемпірің болса бақытты екенсіз. Ой, біз осы банктен басқа ешкім іздемейді ғой. Телефон алсаң, сен лимит тізбеді біреу алып тұрады. Әй, балам, мені өліп қалады деп қорқа ма? Әйтеуір. Ұзбандап тұрады. Ет, махаббат та махаббат. Ой, құдайым ай. Күйіп жаны оқын махаббатқа енді. Мен махаббат, сахабатыңды түсінбеймін айналайын. Дұрыс, дұрыс көке. Жол болсын, қайда шықтыңыз? Қадырып шықтыңыз ау деймін ә? Қадыру біздің неміз алған. Қыдырсам да жастар қыдырсын. Қызыңыз ба, келініңіз ба? Келінім. Ой, май. Кіші келінім. Мені қалаға дәреге апарып келді. Емдетіп келедір? Сонда сіздер емделуге кетіп бара жатсыздар ба? Емделіп келе жатырмыз. Ой, бәрекелді, ем болсын, ем болсын. Келініңіз жақсы болып тұр да онда. Ой, рахмет, рахмет. Қазіргі келіндер бар ғой. Емдетпек түгілі сау адамды ауру қылатын келіндер. Ойбай, ата енем ертерек өлсе екен, өлсе тез-тез көмсе екен дейтін келіндер көбейді ғой. Құдай сақтасын. Е, көріп жүрміз ғой. Бір айналайын бұлар өзі. Ай, мынау ата ананың батасын алған жақсы ғой. Ертең бұлар да қартаяды. Ата ана не істесең алдыңа сол өтеді. Атаның сыйлаған дұрыс қой. Келіні жақсы үйдің не дейді анау? Керегесі алтын дейді ме ақсақал? Иә, иә, иә. Келініңіз жақсы екен. Ойпынмай, басымай. Ой, ата, не болды? Давлениеңізді өлшеп жіберейін да? Жоқ, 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 жоқ. Бәрі жақсы, бәрі жақсы. Осы бір ба? Жақсы ма, ата? Жақсы айналайын, жақсы. Шайдан ішіп жіберіңізші. Бар, рахмет, бар, рахмет, бар. Әлгі бұл келінім айналайын дәрігер. Әлгі кемпір екеуміз де өліп қалмасын деп асты үстімізге түсет жатыр. Дұрыс екен, дұрыс екен. Енді қарты бар үйдің қазынасы бар дейді ғой ақсаға. Дұрыс? Иә, иә. Бұлар сол қазынадан айырылып қалғысы келмейді да. Бұдан құдай қалған сөз жақсы. Жақсы. Оның үстінде ана бала жақсы болып тұр ғой. Баланы былай тәрбиелеген екенсіз. Бала мықты. Дұрыс емес па? Әңгіме бала емес, әйелде ғой. Ей, айналайын. Құдай әркімді санасына берсін. Мына еркектің төрдегі басын төменге сүйреген әйелдерді көрдік. Төмендегі еркектің басын төрге сүйреген әйелді көрдік. Төрдегі басты көмуге сүйрегенді көрдік. Дұрыс айтасыз. Бәрі әйелге байланысты. Қанша бала шығарғаныңыз бар ақсақал? Негізі? Үш ұлым бар. Біз ауылда үлкен баланың қолын дедік. Оның жұмысы қала қалмасы да бізді алып кетеміз дейді. Ой, мына қартайғанда жасарымыз жасадық, асарымыз асадық. Қалада бар. Бармаймыз дедік. Сөйтіп бұл кішкентай келінмен бала қаладағы үйін тастап, жұмысын тастап, кетіп бізге қарап отыр. Ой, айналып кетейін. Жөн екен, дұрыс. Атаны айналып. Иә, ертең бұлар да қартаяды. Сонда ойлау керек. Иә, атаңа не қылсаң алдыңа сол көреді. Атаңа иә, атаңа не істесең алдыңа сол көреді деген. Дұрыс, Құдай қаласа сізге көрсеткен жақсылығы алғысынан қайтсын. Аумин, аумин, айналайын, береке тұрып, аумин. Дұрыс айтасыз ақсақал. Қазір мына баласы жақсы да оны туған әкешесі жаман дейтін келіндер де көбейді ғой. Астағфиралла. Иә, ой сөйтіп талай шаңырақ шайқас берген жоқ па? Иә. Оны қойшы, ана ортада шырылдап жүрген баланы айтсын. Ой, ой, сұрама. Обал ғой, обал. Не әкесі, не барармын дейді. Шешесі, не барармын дейді. Соны ойламай
mi kadın kelindir? Ay kelin. Ne oldu? Ana bala. Islap gitti mi? Ne işte geç. Kumul gözü ağrır mı? Ki gezin ıslap kız iş. Mahu. Böyle doğru vayım da bana. Taksi gelecek. Bir dolap şu var. Дұрыс, ақсақал, дұрыс. Телефон шырылабыдыр, мен кім сіздікі ма? Ой. Атам кім ма? Кемпір ғой. Апам ба. Әлі. Не? Ай, еріккен ай, ой, ой. Іштім тамағымды, іштім шайымды, іштім. Ішпеймін, айымыз айсы, ішпеймін. Дәретқана да бармаймын. Апам, ау, мұл. Ай, қойшай, басында орты жібердің айналайын. Aman isim balamız bugün. Aman bol. Afan bak. Beni ölüp katıp korkama. Düşünmeyeyim mi? Ne bileyim, 100 gram şıp koyma demedir mi? Yok. Muzay su şıp koyma, tamamen avrat değil. İyi, dırs, dırs, dırs. Mahabatlar mıhtı oy. Bunun mahabat kaçtı ne bakan ya? Hey, mahabat değilsin de de. Sülf külüm olsunlar o. Külümdür, külümdür. Bas tarına gelsin. Жақсы екен. Мынау адам үйленгеннен кейін алғашқы 10-15 жыл бірін бірі сүйіп өмір сүреді. Одан кейін 10-15 жыл бірін бірі сыйлап өмір сүреді. Одан кейін қалған 10-15 жылды білесің бе қайтып өмір сүреді? Бірін бірі аяп өмір сүреді. Біздің кемпір жағдай соған барған ғой. Жақсы екен көке. Бәріміз соған жете берейік, құдай қаласа. Жақсы. Ал. Ет суық су ішіп қоймаңыз. Жоқ, ішпеймін мен. Шайың әкеліп тұрсың. Шай десеңіз міне. Мен осы вагонның келіні мен боламын бүгін. Қордай жорғалап шайыңыз. Ой, рахмет балам. Әкеп көңіліңіз табам. Мына жер Ташкент болады қазір. Ока. Құдайға жақсы жолдарыңыз болсын. Ой, рахмет айналайын. Керек болса айтасыздар. Болды, болды, болды. Суық су ішіп қоймаңыз. Ішпеймін. Жақсы. Аңқылдаған бір жақсы бала екен. Иә. Құдай өмір берсін. Бала шағасын қызығын көрсін. Амин. Шайдан. Сен шай ішші. Қалқанбыз. Қай жерден қателік жасағанымды ойланып тұрмын. Дұрыс, адам болғаннан кейін қателік жасаймыз. Бірақ отбасы үлкен құндылық. Енді семья болғаннан кейін ыдыс-аяқ сықырламай тұрмайды. Ол бәрімізде болып жатыр. Бірақ енді бір сықырлаған ыдысқа бола, бір болмашы ренішке бола, осылай әріліп кете берсек неміз қалады? Бағана шықылдап қалған. Бала неге ойламайсыңдар сендер? Неге сендер өздеріңді ойлайсыңдар? Не деген көкіректік бұл сендерде? Ана шырылдап жүрген бағдан обалды ойламайсыңдар? Желге қарсы жүрмеу керек. Желге қарсы. Күйеуіңіз ашуланды ма? Сабыр қылыңыз. Тіпті өзіңіз үшін сабыр қыламасаңыз да, баланың тағдыры үшін, бала үшін үндемей қоюға болады шығар. Сол үшін қарындасым, ер мен әйел қол мен көз сүйеді. Қол ауырса көзіңнен жас шығады ма? Ал көзіңдегі жасты қолмен сүртесің. Мені сондай ынтымақ болу керек. Сонда ғана сіздерден үлкен семья, әулет, ұлағатты ұл мен қыз тарайды. Тәлім тәрбие алады, үлгілі әулет боласыздар. Бір күндік ұрыста 40 күндік береге кетеді демейді ме? Тату болыңдар. Әлде де болса тату болсын. Ойлан, қарындасым, ойлан. Рахмет ақыл кеңесіңізге. Біз ал қанша жыл болды? Жеңген екеуміз болды. Мүлдем ұрыс болды. Сабыр қыламыз біз. Ол ашуланса, мен қой ашуланам. Мен ашуланам, ол қояды. Мен тіпті ашуланбайды мен. Не қыламыз біз? Ит пен мысық ұрласып жүреміз бе? Содан міне ол қызымыз өсіп жатыр, тәрбие алып жатыр дейді. Сондай болу керек қой. Мүлдем ұрыс болды. Дауыс көтермен керек. Әйелге еркектің дауыс көтергенінен қаламаймыз. Әйелдің еркекке дауыс көтергенінен қаламаймыз. Сондай болды. Бара қой.
ұрыспаңдар, ұрыспаңдар. Сұны ғой? Е, түсінді. Қызмандар, ешқашан ұрыспаңдар. Тату болыңдар, бақытты болыңдар. Сосын күйеуіңе мені сәлемей. Бір бала аз. Бір, қызмандар. Бір ұқ, жорайсын. Ешқашан дауыс көтеріп ұрсыз болмау. Семьяда ұрыспау керек. Не дей береді? Мына біздің келіншектер не дей береді? Алло! Ай, не дей бересің сен? Ай, алдық қой, алдық. Балығыңды алдық. Күрішіңді үш қап алдық. Көршіңмен қосып. Немене дей бересің сен маған? Ей! Бір жарым сағатта болады. Уақытылы келе. Өткендегідей терезеден лақтырып отыр, қапшықтарды. Жылдан күт. Неге бересің сен ондай бірін? Давай! Қызық па деймін? Ана, ондай бірін. Нақ бетіне шапалық бұндыр дегені не үстін алмай қалтынан? Әлде басқа түсін алым көріп бі да? Қызылын алым көріп еді. Сол кезде оны айтын өтті. Әй, бала? Ау. Не істеп жүрсің? Жай жүрген. Бергеш. Атың кім? Қуаныш. Қуаныш? Жейсің бе? Жейм. Мен саған бір кеңес берейін. Егер бір қызды ұнатсаң, сезіміңді бірден білдір. Ыңғайын күтіп, кейін ыңғайсызданып қалма. Мен сол ыңғайын күтіп жүріп, қаз ыңғайсызданып жүрмін. Мен бірінші көргенде, ең алғаш кездесіп жатқан кезде, бірден сезіміңді білдірейін деп дайын тұрған едім. Содан маған бірден өлең оқып берді. Мен тұрдым да, шеше, сен бақыттысың, жыламағың. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңірінен мен едім ғой сұрағаным. Сондықтан жыламағың, жыламағың деп едім. Бетіне жабалақпен тарс еткізді. Мен саған шешемін бе деп кетіп бара жатыр. Ай, мен мектепте бар жаттағым осы еді ғой. Есіме түскенін айтып жатырмын ғой. Сен қай купедесің сен? Кіммен келе жатсың? Ата-анаң қайда? Ана жақта купедеміз. Ана жақта? Өтірік алдап отырған жоқсың ба әйтеуір? Мен іздеп жатқан шығар. Әй, тоқта! Әй! Әй, бала, тоқта! Әй, қалай? Не болды ресторанға? Баруынан қайтуың рез болды ғой. Сапар аға, пойыздан секіріп кетсем бе екен. Не көрдің тағы? Ой, өзімен өзім шай ішіп отыр едім. Келіп та шапалақпен сарт еткізді. Кім? Кім сен сарт еткізіп жүрген? Ой, ана ресторанда қалдығыз ше? Қалдығыз ба? Е, ыңғай солай келдім ба? Ой, қалдығыз ұрдың ба сен? Е. Неге? Не болып қалдық бірдеңе? Бұлдырдың ба? Жоқ, іштен кетеген жоқ қой. Өзінен өз келді та. Ыңғай солай келді ма, тарс еткізді де кетіп қалды. Абай, көңіліңді түсірме. Оған болы көңіліңді түсірме. Орыстарда бір әдемі сөз бар. Ұрады, демек сүйеді. Қонышы? Олар сүйгеннен кейін ұрады. Онда мен ағам, жеңгем қатты жақсы көреді екен ғой. Көлік ұрады ғой жеңгемді. Ол жақсы көргеннен. Ал сен де қалдығыз қатты жақсы көреді. Енді сен есің шығып, көз қырың салмай жүрсің да. Кішкене өзіне назарыңды аудартқысы келген шығар. Солай ма? Иә. Солай болса жақсы болады еді негіз. Шанабай. Рас айтып отырсың? Шай алып келші бар. Болды қазір. Шалабай, ай, шалабай. Орды дейді. Бірдеңе бүлдіргесін. Басқа не? Атам мына жерден абайлаңыз.
Қайда шықтыңыздар? Аға, ресторан қай жағында? Ақсақал ресторанға барам деп отырма. Ай, ана құрып қалғы кемпір үйде отырып, үйге барғасындағы ішем сол тамақты деп қоймай, мен де келін дәуре қылып неге, ресторан деймей. Енем жолдың тамағын жегізбе, ұшынады, ресторанға апар деді. Дұрыс. Енді сол атамызбен ресторан іздеп жүрміз. Дұрыс, дұрыс. Жүріңіз, жүріңіз ата. Жақсы, ресторан үш вагоннан кейін. Абайлап жүріңіздер. Әсіресе ана вагон мен вагон жалғасқан жерден абайлап өтіңіздер. Рахмет. Адам құлап қалмасын. Рахмет, рахмет. Байқаңыз, жүріңіз, жүріңіз. Рахмет, рахмет, рахмет. Береке табайын, рахмет. Рахмет, рахмет. Ақсақалдың келінін айтамын да. Қандай керемет келіні. Атам, енем, қайын жұртым деп зыр жүгіріп қызметін жасап жүр. Иін ағашында иіліп жүр. Ай, айналай, көз тимесін. Әй, әйел асаң осында айналшы. Ыңғайын тауып дейсіз қо. Әй, ыңғайын табасың ба, таппайсың ба, алшы осында әйелді. Әйсе басы қатып бітірдің ыңғай, ыңғайды. Тапсай осында әйел. Әй, ұрпағыңды ұлағатты ететін ақылды әйел асылшар осындай болады. Сапарға бір өтінішім болып тұр сізге. А, ресторанға барып қалдығыңызды сұраңызшы, мен не үшін тұрған? Не айттыр деп тұрған жоқсың ғой сен. Не үшін тұрады осы? Бірдеңе бүлдіргенсің ба? Жынды емес шығар, өзін өзге бетінен салып қалатын. Ой, ештеңе бүлдірген жоқпын деймін. Бүлдірсем айтамын ғой сізден ештеңе жасырмаймын ғой мен. Жарайды, жарайды. Әйтеуір өзіңе жолатпа. Әйтеуір жұрт кінәлі өзің кінәлі емес, біз еркектер ештеңе істемейміз, барлығына кінәлі осы әйелдер. Солай шығар енді. Солай шығар, сандалыпсың. Негізі кінәлі біз еркектер. Білесің бе? Біз кінәліміз. Ана әйел байқұсқа біз бай боп көрінеміз, батыр боп көрінеміз деп өйтіп әсірелеудің қажеті жоқ. Әйел жақсы көре ма? Өзі ақ сенен сондай әйел жасап ал. Қуыншы. Әйелдің мықтылығы сол жерде. Зауыттар бар ма несінде? Ана жаққа барасыздар ма? Ой иә, кешіресіз де. Қап кішкентай болып бәле екен е. Ол жылайды ғой. Балаңыз. Секірмеймін, кешір жүр. Ой, сәлеметсің бе? Саған келе жіберем. Мен қазір тапсырыс апарып келейін, сіз кіріп отыра беріңіз. Жоқ, осы жерде сұлайын. Анау... Қалың қалай? Жақсы. Келушілер көп болып жатқан шығар, иә? Болады, көп емес. Бұрынғыдай емес шығар енді. Бұрынғыдай емес. Өзің пісірдің бе? Жоға, осы жердікі ғой, тапсырыс береміз. Жақсы пісіреді екенсің. Әдемі тәтті екен. Мейлі. Мен анау Теміржан. Мен көмекшім. Әлгі бір түрлі Теміржан ба? Жоқ. Ол бір түрлі болып көрінеді. Бірақ ол жақсы жігіт. Адал жігіт, жомарт жігіт. Ол керемет жігіт. Ол негізі красавчик болмаса да жаны сұлу ғой. Адалдығы, азаматтығы бір бөлеген. Білесің ба? Солай ма? Білмедім. Маған бір түрлі жігіт болып көрінді. Ол сөйтіп көріне береді. Жаңа ол ресторанда өзімен өзі отырса, сіз не етіп? Иә, шапалақпен салып жібердім. Мен соны неге айттың, иә? Неге олай қылдың? Аға, айтып тұрмын ғой, ол ініңіз бір түрлі. Өзімен өзі отырып-отырып, қатын шайың неге ыстық емес дейді? Дұрыс па енді сол? Кім? Теміржан.
Sağın katın dedi. Ya? Yestirsin mi? Bilmiyim, özünün sıranız. Katın desey. Ak kumulcuk deyiz. Maşallah bay, bilemedim bari o seni degerden bir kere ormağanımda bilemedim. Keşire bay, aynalıp keteyim. Men son onun adına keşirim sürayım. Kazır orsam onu bağlı. Keşirim sıratam. Bakın bak. Orsam sıratam. Katın neseyi tapı dalt üstü. Şöyle koyayım. O bırak ne çakışı. Ötken de bir azamattık göz etti şey. Ne güzel cigit çakışı cigit. Ay sen bunda jürgensin koya. Şaksı otpağın adam jaman bozurum ben hali. Kaldı kızgar o aytayın desem, ol tüsünbeyt betimden sarkı etkizet. Sapar ağa gibi aytayın desem, ol ahmak ahmak tibiret. Sağan aytkan jaksı. Sen bär men tanımaysın. Birevge var aytkan men, olar men tanımaydı, bilmeydi de. Men kaldı kızın alında özüm kalay istaytın bilmeyim. Barıp sesimde aytasılayın desem, oğan nem jetpeyt. Küşüm jetpeyt. Әлде мен оның алдында өзім дұрыс ұстамайын ба? Бірақ анау өлім бар емес па? Махаббат деген тілсіз тіл көзбен көрді, ішпен біл деген. Көзбен көріп, ішпен білсе болады ғой мысал. Мен айтамын да мен түсінбеймін. Мен қалды қыздың орнында болғанда мен бәрін түсінетін мен көзбен ақ түсінетін. Ішпен біліп тұрып, бәрін сезіп. Не болды? Өзің өзі терезеге мұңын шағып отырсың ба? Кіммен сөйлесіпсің? Баламен сөйлесіп жатырмын. Қандай бұл? Қандай бұл? Ей! Қайда кетіп қой? Мынандай бала? Қой, ей! Әлден бастан кетпе. Сен бағананы кішкентай баланың аяқ киімін алып жүріп, енді оны қойып баланың көзімен сөйлесіп жүрсің. Жоқ қой. Көрген жоқсыз ба не сіз? Жаңа ғана мен қасып отырды. Қайта кетіп қалды екен, а? Мен не істеп тұрмын, қанша саусақ? Ой, қойыңызшы, 5 саусақ қой. Шш, қой, әлі жасық, үйленген жоқсың, әлден бастан кетті. Сапарға мен жынды емеспін мен. Ән, кетті бала, кетті, қараңыз. Ойнай, қараңыз, кетті деймін. Кетті бала. Ақ, істеп етсіз маған. Саған тошына демалып, Теміржан. Саған ертеден бастап демалыс берем. Жоқ, бүгіннен, қазірден бастап демалыс. Демалыс керек жоқ, нан, демет спорт. Амансың ба, қызым? Бісмілла, ата. Шошып жүрдіңіз ғой. Қалайсыз? Неге шошыдың, бірақ? Ой, мынау бояу мен миым ашып отырған ғой. Қайсысын аларын білмей. Сіз не жүрсіз? Енді ана жаққа кетіп мүлде көрінбей қалғанша жүреміз енді өстіп. Жоқ, ай, ата, жүре беріңіз, Құдай. Мен сізді арқалап жүрген жоқпын, өзіңіз жүрсіз ғой. Жүре беріңіз, аман болыңыз. Қалжыңдаймын, шырағым. Айып етпе. Иә, не істеп жүрсіз? Сол баяғы кітапты сатып жүрсіз бе? Сұрау өтіп кеткен. Иә, сол баяғы кітап. Сол мен сізге таң қалам бар ғой, ата. Сол кітабыңыз кім алады? Сұрау өтіп кеткен кітаптарыңыз кімге керек сіздің? Одан да қазір мынандай бір заманауи заттар сатпайсыз ба? Қарағым, біріншіден сенің ана бояу сояуыңның сұрауы өтіп өтуі мүмкін. Ал кітаптың сұрауы ешқашан өтпейді. Сонан соң пайдасы молырақ бояу сояу сатпайсың ба дейсің? Мен осы кітаптарды немене пайдасын табу үшін сатып жүр деп ойлайсың ба? Мен үшін сатып алған адамға пайдасы істесе болды. Ой, қалжыңдайым, ата, қалжыңдайым. Сұрау өтпесе өтпейтін шығар кітабыңыздың, сата беріңіз. Бірақ қайда мау, қазір кітап оқитын. Мен өз басым кітап оқитын адам көрмедім қазір. Мысалы, сенің ана бояуың қанша тұрады? Наума? 7500. Қымбат емес пе? Жоқ, қайта арзан, ата. Мынаны білесіз бе сіз? Маған бір айға жетеді. Ал сен оның орнына менен 3 кітап алсаң, ол саған өмір бойыңа жетер еді. Ой, қойыңызшы, кітабыңыз не қылам? Бетіме жаған ба? Қызықсыз сіздер. Қайғыдан айтпаңызшы. Кітапты бетіме жаған ба дейді ғой. Егер де сен бұл кітапты оқып шыққан болсаң, олай демеген болар едің, қарғам. Жарайды. Жақсы, аман бол. Ой,
Ay kuş odanda nan jağan ba, mınan nan keşkige. Şüm bir deyin istek mi? Bir yöne alsam bir gidin. İki yok yok. Mınan alayım da mınan. Kitabı açık olsun almayayım mı? Şarkıram şümeyim mi? Ola Sake, assalamu aleyküm. O, Muğa. Aleyküm asıl. Amacılı, tanıştık mı? Su tanışıp olmayı durur Sake, bundan suretke. Dürüst yapıp karan kişi. Burkut mu? Ne mi öyle bu? O, bana dürüst yapıp karan kişi. Eee, bunu. Poyizga mıngen yol avuşları görüp de. Adam bunu, iyi. İyi, şaspalı. Tok. Gördünüz mü? Boldu. Tanıdım ben. Ha? Ben benim vagonuma geldi o bugün. Sosun ben aittim bana. Biletsiz Mıngız Bey'im. Herkes yaşayın yertik vermesin Kırgız Bey'im dedim. Sonra git kalan. Ne yaptı bu olağa? Üç gün yaptı yünyen git kalan da. Maskara. Maskara ne? Bu herkes yaşayın ne kadar batır oslardın ha? Енді әке шешесі кейін білген сияқты ол қазір екеуі шар құрып іздеп жүр. Ай. Қазір бар ғой, бірақ балалар деген бар ғой, қиын болып барады. Сәл айтқанын істемей қаш, үйден қашып кетеді ғой. Сонда еркенің біреуі болып тұр ғой. Мүмкін. Енді ата-анасы қадағалағанмен ғаламтор деген тағы да бар. Сол ғаламтор бізден озып жастарды жетегіне ертіп, білмеймін, тұңғиыққа баратыр ма деп. Сәке, онда вагоныңызды аралап көріп қайтайық. Пожалуйста, көре бір. Табылса жақсы болатын еді. Біздің вагонда жоқ ол, кіргізген жоқпын ғой. Мен іздей беріңіз ғой. Уақытыңыз бекер кетеді. Жоқ, бәрі мен вагонда жоқ. Сонда да. Жоқ, жүріңіз көре бер. Жүріңіз бірге. Жоқ қой біздің вагонда, бәрі. Кіргізбеген мен оны. Ей, балаңыз қайтып кетіп еді ғой. Қарай. Кен, маңғыр. Кен. Қолың кетшіген. Маңғыра. Еркемен, қайда мініп кеттің сен? Қойыңыз, тиіспеңіз балаға. Онсыз да жылап тұр. Жаңа саған мінбейсің деп едім ғой. Қалай мініп кетсің сен мынаған? Мұқа! Ау. Мұқа, келіңіз, іздеген бала табылды. Мұқа, қалай мініп кеткен мынау? Қайсы? Осы бала ма? Әй, балақай. Атың кім? Еркеле. Қуаныш. Қуаныш? Сәке, өзім. Қуаныш дейді есімі. Қандай керемет есім. Пойызда не істеп жүрсің? Мен ата жеме барғым келді. Ата жеге барған жақсы. Бірақ ата-анаңа бір ауыз ескерту керек еді. Олар сені іздеп жүр, уайымдап жүр. Олар... Олар... Не болды оларға? Олар... Айтай, олар дей бермейді. Не болды, айтай? Сәке, не білесің? Жұмсақырып бала. Айтсын деп. Не болды оларға? Олар ажырсаңыз деді. Папа мамамды ұра береді. Мамам үйден кетіп қалды. Папам ашуланып, мені балалар үйіне апарам деді. Мен қорқып кеттім, аға. Олар мені жақсы көрмейді. Өйтіп айтпа. Олар сені қатты жақсы көреді. Олар, білесің бе, олар сені жылап іздеп жүр. Сен де оларды жақсы көресің ғой. Өй, жылама. Сәке, батырлар жыламайды ғой. Жыламайды. Батырлар жыламайды. Жыламайды. Қуаныш, сен қарның ашқан сияқты, ә? Сен білесің бе, сен өміріңде жеп көрмеген тәтті бар. Сапарағаңда тәтті бар, ә, сапараға? Жеп көрмегесін. Жүр. Сапарағаң тәтісін жейік. Жарай ма? Жүр ағой. Жүр ағой. Алло, сенімен сөйлесейін деп едім.
Мен өз қателіктерімді түсіндім. Иә. Екеуміз үшін де, баламыз үшін де отбасымызды сақтап қалғым келеді. Келесі станциядан түсемін, үйге барамын мен онда. Кешір мені.
Bir apa berdi bir. Koy almayın de ben ülken kisegen jalınıp koymadı nemereme aparıp berdi nemereme aparıp berdi. Köngülün kaldıramadım. Siz ne istediniz? Barmaydın boldunuz mu? He, ben kalatın boldum. Al anamdı sizlerge amanet etip tapsıram. Жолаушылардын бәріне түсіндіріп айт. Авария, 200 сағат тұрамыз жолда деп. Апаны қалай тастап кетеміз өзің ойлаш? Баласы қалай тастап кетті, солай тастап кетесің де? Балам қайда? Балаңыз пойызға мінбеді ғой, апақ. Кетіп қалды ғой. Ей! Мысық қайда? Қайдан білейін мысықты? Қырсық келіңіз, өзіңізбен ала кетіңіз. Керек болса. Ой-ой.